Gingerbread. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бүгін мистер Баха. Және де, достар, бүгін бізде видео өте қызықты болайын деп тұр. Неге десеңіздер, бүгін біз разработчиктердің кланын тауып алдық, достар. Біз сіздерге қазір көрсететін боламыз. Бұл клан қандай клан десеңіздер, достар, бұл нөл кубокта, достар, барлық боецтер бар, бәрі 10 уровень, бәрінің гаджеті бар. Достар, сіздерге қазір біз көрсететін боламыз. Ол разработчиктер әр жерден жиналған. Неге десеңіздер, ол кланда түрлі түрлі есімдер мен түрлі түрлі тілдегі жазулар бар, достар. Біз қазір мына катканы жіберіп жіберейік. Және, достар, видео басталмай видеоға лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сіздерге көптен көп рахмет айтамын, 190 подписчикке жеттім, достар. Ал қане, достар, тезірек 200 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Сол кезде сіздерге Черный Баха деген аккаунтын ойнататын боламын. Міне, бізде қазір, е мое, секіріп кетті. Мә, мен мынаның екінші несін алмаппын ғой. Иә, достар, бізде қазір видеоны сіздерге көрсететін боламын, кланға обзор жасайтын боламыз адамдарына. Бізде, міне, өліп қалдық. Ал видеоға кеттік онда, достар. Бізде, достар, барлығы 890-ға тақалған, уже тоғызыншы уровень көтеру дайын тұр. Және де, міне, достар, сіздер басында 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деп жазып көресіздер. Ондай шықпайтын болса, демек, сіздерге код керек болады. Арнайы өзінің коды бар. Мен сіздерге қазір соны жазып көрсетемін. Сенбесеңіздер, өздеріңіз де жазып көріңіздер: H 9 U И 22 GG В 0 дейсіздер. Сөйтіп искать десеңіздер, бірақ не шығады? Міне, достар, разработчиктердің кланы. Және де бұл жерде қараңыздар, 0 кубок және де уровень 0, барлық боец бар. Қалай болғаны бұл сонда? Разработчиктер өздері әдейі істейді ма? Қараңыз, 8 бит бар, 8 бит 6000 кубокта ашылады. Еміз бар 8000 кубокта. Қараңыздар, ода 0 кубок. Және де мынау СКТ 001 деген, бұл кубок бойынша бірінші орында тұрған разработчиктердің несі деп ойлаймын. Міне, достар, бұл жерде бәрі участник, тек қана президент қана біреу, СКТ 196. Міне, президент біреу. Иә, достар, сенбесеңіздер, өздеріңіз жазып көріңіздер. Президенті, міне, әр тілде жазылған. Ворон, барлық 35 персонаж бар, соның бәрі бар, бәрі 10 уровень, бәрі 0 кубокта. Иә, достар, бұны сіздер сенбесеңіздер, өздеріңіз бағана кодты жазып, осы разработчиктердің кланын өздерін жазып көріңіздер, сіздерге көрінеді, көрсететін болады. Иә, бұл кланда 20 ақ адам бар. Бұл кланға сіздерді қабылдамайды, егер тастап көремін десеңіздер. Және де, достар, өзімнің кланым Қазақстан KZ деген клан таныстырғым келіп тұр. Бұл жерде 52 адам бар. Қане, достар, осы кланға кіріп кетіңіздер. Және де бұл кланда 12 мың кубоктан асқандарға вице президент, 7 мың кубоктан асқандарға ветеран беріп жатырмыз. Достар, қане, тезірек осы кланға кіріп, неғып кетіңіздер. Және де 200 подписчикке тез жетіп тастасақ, достар, осы Черный Баха деген аккаунт ойнатамын. Бұл жерде легендарныйдан біреу, эпиктен Биби, Пайпер, Тара, Фрэнк бар. Ал, достар, осымен видеомыз аяқталды. Видеоға лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар, достар.